Бұл Бадам өзенінің алтын астығы ұқсас бөлігі. Естеріңізге салар болсақ, қоқысқа толып жатқан өзенінің екі жағалауын абаттандыру үшін бюджеттен қыруар қаражат бөлінген. Шенеуліктер талан таражға салған теңгеден қалғанына осы жұмыстар атқарылды. Бірақ өзен суы бастауының ластанып жатқанына бірталай жыл болған. Оған балашаға шомылмақ түгілі мал ішуге қауіпті. Жазға балашағамыз жаңа Бадам жаңағыдай өзенінде шомыла алады ғой? Шомыламайды. Сайрам су жақтағы нәрселерді бұзбай қазір. Жоқ, сайрам бұл жоқ, бізде Бадам жақтай. Бадам сайрам қосылады, бұл вообще қосылады. Қосылады. Миллиардтаған ақша кетті, да? Былай айтқанда золотой унитаз болып тұр да, халықтардың бәрі мына жақтан келеді, золотты мына жерде пайдалана алмаймыз былай айтқанда, а бірақ алтынды ол балдар шомыламай неше жылдан бері көтеріліп жатыр мәселе. Облыс деңгейінде де айтылды ғой, дұрыс па? Балдардан бұл бәрі инфекция ғой. Шаһарға қосылған елді мекендердегі осы былықты ауыл ақсақалдары қала әкіміне жеткізгеніне де аз уақыт өтпеді. Содан бері Бадам өзеніне құйылып жатқан шайынды судың көлемі көбеймесе азайған жоқ. Әзірге оған ешкімнің басы ауырып, балтыры сыздай қоймапты. Кешегі су тасқының кезінде тағы центральный коллектор су істен шықты. Суреттен көрген шығарсыздар. Оны облыстық басқармаға, құрылыс басқармасына облыстық драуклиник аз беріп жібердік. Ішімдік коллектор, который через сайран топроход, она не рабочим состоянием. Міне осы келеңсіздіктердің бәрін жою үшін шайынды суларды тазалайтын қондырғы орнату қажет дейді сала мамандары. Оның жобалық сметалық құжатын жасауға 5 миллион теңге бөлінді. Құжат дайын болса, құрылысқа қажетті 270 миллион теңгені депутаттар бюджеттен бөлуге әзір екендігін жеткізді. Нұрлан Күдерұлы, Бауыржан Жүнісов, Сергей Константинов, Отыра телеарнасының жаңалықтар қызметі.